үшінші мегаполисте біз бақытты отбасы атты байқау өтуде қалалық білім басқармасының бастамасымен өтіп жатқан шараға мектепке дейінгі ұйымдар қатысуда мұндағы басты мақсат балаларды патриоттыққа отан сүйгіштікке тәрбиелеп әдет ғұрып пен салт дәстүрге баулу болып отыр сондай ақ олардың шығармашылық қабілеттері мен адамгершілік құндылықтарын дамытуға ықпал ету бұл ретте отбасылық байқауға қатысушылар қолөнер мен ұлттық дәстүрлерден көрініс көрсетіп түрлі шығармашылық өнерлерін паш етуде шымкент қаласы білім басқармасы қолдауымен бүгінгі күні номер 28-ші Қауқар арнаулы балабақшасында сөйлеп функциялары және ауыр және жеңіл бұзылған балалар тәрбиеленетін балабақшада от бақытты отбасы атты байқау өткізіліп жатыр ө, бұл байқауға біздің балабақшадағы ерекше білімді қажет ететін балалар отбасымен бірге қатысады ө, осы байқау арқылы біз балаларымыздың ө, келешегін ө, алдағы мұрат мақсаттарына жету үшін ә, елін отансүйгіштігін ә, тарихи құндылық, құндылықтарды ә, дәріптеу үшін ә, соларды үйрету үшін ә, осындай көптеген байқаулар жобалар өткізіліп тұрады балабақшада тамырсыз жеміс болмайды білімсіз болашақ болмайды дейді сондықтан біздің мақсатымыз тек қана осы ерекше білімді қажет ететін балалардың ә, алдағы мақсаты қазақстан елінің үлкен азаматтары болып өсуге өзіміздің үлесімізді қосып жатқан ұжым